Спорт тақырыбын жалғастырамыз. Шымкенттік Ордабасы футбол клубының бас бапкері Александр Сиднев жұмыстан кетті. Оның себебі жергілікті футболшылардың Еуропадағы сәтсіздігі. Қазақстан біріншілігін жеңіп, Чемпиондар лигасын жолдамалған Ордабасы доданың бірінші кезеңіндегі сүрінді. Конференция лигасында да жол болмады. Мұның себебін бас бапкерден іздеген жанкүйерлер Александр Сидневтің кетуін талап етті. Ақыры арыз-шағымдар жауаптылардың құлағына жетіп, жанкүйерлер талабы орындалды. Осылай гол соғысалу соншалықты қиын ба деп наразылықтан тұрған шымкенттік жанкүйерлер ашулы. Құрамында шетелдік 11 легионері бар Ордабасы футбол клубы бапкерсіз қалды. Еврокубоктегі сәтсіз жүрістерден соң команданың бас бапкері Александр Сиднев орнын босатты. 5 миллиард теңгеден астам бюджеті бар Ордабасы футбол клубының жанкүйерлері бағымен бабы басын бапкерге жармай-ақ қойдық деп күйінеді. Арай Есенбек қазақ футболының қыр-сырына қанық журналист. Сөзінше Ордабасының тарихи чемпиондығы бас бапкердің емес ойыншылардың арқасы, жеке шеберлік жемісі. Ел ішінен оза шауып Европада сүрінген саңлақтарға ашынған ол Александр Сиднев команданы ырқына бағындыра алмады деп отыр. Бұл кісіні қалыптасып қалған футболистермен жұмыс істей алмайды екен. Сол көрініп тұрды. Командалық ойын болған жоқ. Чемпиондық сөзін ашатын ол жанкүйерлерінде көбісі айтып жүр спорт мамандарына. Жеке шеберліктердің, мысалы, Асқат Тағыбергеннің, ол жерде анау Неманья Матич деген ойыншы болды. Солардың жеке шеберлігінің арқасында көптеген ойындарды шешіп кетіп, әйтеуір чемпиондыққа қол жеткіздік. Ал команданы 3 жылдан астам баптаған маман қолымнан келгеннің бәрін жасадым. Көңіл қуантарлық нәтижелерде жоқ емес дейді. Сөзінше қазір Ордабасыға жаңа дем тың идея қажет. Сол үшін ол өз орнын босатып басқа бапкерге мүмкіндік бергісі келеді. Наверное, одни из немногих, которые неплохо выходит. Биылғы маусымда Ордабасы ойыншылары чемпиондық рухпен бастады. Ойын сапасы да соған сай жоғары болуға тиіс еді. Бапкерлер құрамында клуб президенті де ойыншылар да бұрын-соңды чемпион болып көрмеген. Мұндай тәжірибе жоқ. Сондықтан командаға жаңа бағыт, жаңа идея, өзгеше көзқарас қажет. Менің жұмыстан кетуім міне осы себептен. Қазір Қазақстан премьер-лигасы бел ортасынан асты. Чемпионаттың аяқталуына әлі 10 тур бар. Бірақ бапкерсіз қалған Ордабасының келесі жаттықтырушысы әзірге беймәлім. Клуб президенті жаңа бапкерді мұқият таңдайтын жеткізді. Қазір Ордабасыға ел чемпионатымен таныс клуб ойыншыларын жетік білетін үздік жаттықтырушы қажет дейді ол. Когда приедет иностранный специалист и будет только знакомиться месяц с командой. Премьер-лиганың аяқталуына санаулы кезеңдер қалды. Соңғы ойындарда жеңілуге болмайды. Қазір шетелден біздің елді клубты жақсы білмейтін бапкер алып келсек, оның командаға үйренскеніне дейін уақыт жоғалтып аламыз. Сондықтан қазір бізге клубты, ойыншыларды және қандай өзгерістер қажет екенін жақсы білетін жаттықтырушы қажет. Айта кетейік, беларусиялық бапкер Ордабасы тізгінін ұстаған 3 жыл ішінде шымкенттік футболшылар Қазақстан кубогымен тарихында тұңғыш рет ел чемпионатын жеңді. 129 ойын өткізіп, 63-де жеңімпаз атанды. 38 рет есе жіберіп, 28 мәрте тең тарқасты. Мұны елеп ескерген қала әкімі Александр Сидневті жеке қабылдап, иығына шапан жапты. Қанат Жолдасбек, Нүркен Жалбиев, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.